Хей, бәріңе сәлем достар, мен Ердос. Қазір қалайсыздар, бүгін қош келдіңдер. Достар, сіздерге бүгін Дейлмен айшылықтың скинін қалай көрсетуге тартуға болатынын айтамын. Дейлінің скині вот. Дейлін десеңіз, сіздерге Мир скинов деген осы приложение керек. Міне Дейлин қазір міне. Дейлінің әр түсі, зұлым Дейлин, Дейлінің костюм киі, міне официант түрі. Вот Дейлиндер. Даже арасында айшуақ бар. Дейлин қыз, Дейлин қызы. Міне фейк Дейлин деген бар, қараңыздар, мынаны қараңыздар. Ералы Серік. Мына новогодний киім бар, Дейлиннің солы да бар, Дейлинушка деп тұр. Міне мынандай бар, Дейлинушка. Осындай киім бар. Вот Дейлинушканың ютубердің киімдері бар. Бірақ Дейлин бұны білмейді. Мынаны қараңыздар, Дейлиннің качок скині бар, Дейлиннің оқушы скині бар. Дейлиннің кәдімгі тағы да оқушы скині бар. Ал енді достар біз Айшу дейік. Айшу десеңдер шығады. Айшуақ десеңдер шықпайды. Айшу дейік. Шықты. Вот достар. А? Айшу Ердос? Достар бір тіл екен. Мынау кажется, достар, Айшу деген мынау скині ашық тұр. Мынау бірақ мен түсінбей жатырмын да, достар, өзім істеген жоқпын бұны. Айшу Ердос деген түсінбей жатырмын. Айшу Ердос деген осы скині. Не ойлаймын мынау, достар, осындай. Достар, сізге Нұрлан Қаламның ескі скинін тауып берсем, қазір. Ей, қандай? Нұрлан Қалам дейік. Ескі скин. Ескі скин. Нұрлан Қаламның ескі скиндерін білетіндер. Вот достар. Мынау Нұрлан Қаламның ескі скині бар. Топчик дейді. Әр деңге бар. Достар, сіздерге мен әр деңге скиндер көрсетемін бүгінгі видеода. Мысалы, Ердосты көрейікші. Бір не шықты? Мынаны қарасаңыздаршы. Оны, достар, любой Майнкрафтқа болады бұл скиндер. Мысалы, компот деп көрейікші. Вот, компот дейік. Вот, достар, компоттардың скин шықты. Не, мынандай компот бар екен да. Вот. Богат компот дейді. Компот миллионер. Компоттың скині көп, өйткені оның подписчигі көп. Компоттың мынандай скині бар. Компоттың фейк скині бар. Негізі бұл жақта көп. Роман компот дейді. Нуб бар. Компот. Компот, компот, компот. Мынандай компот бар. Новый. Новый дейді. Компот, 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 компот. Түсінбедім. Компот из ада дейді. Менің скинім шығар ма, достар, десем. Қараңыз. Мен бұрынғы скинім ағылшынша жазсам шығады еді. Достар, мына скинді кім біледі? Осы менің бұрынғы видеомның арасында осы скинмен видео түсіргем, өзімнің скиніммен бірдей үй салам деп, достар. Осы скинмен EDX Ют деген. Ют деген YouTube деген сөз, да? Қазір жазайық. Қазір, қазір, қазір. Ердос қаз деп көрейік, шығар ма? 6 нәрсе табылды дейді. Дарон қаз дейді. Қаз краш дейді. Енді аяқта өңшең қазақтан жазған. Тызы қаз дейді. Қаз. Джера қаз. Джера екен кәдімгі. Қаз краш. Ана жақта көрдіңіз ғой, қаз деп тұр, достар. Дарон қаз. Эдикс ют. Қаз. Тиз газ. Достар, мына жақта мен жоқ екенмін, скин, өйткені мен танымал емеспін. Тағы кім десек болады? Давай Эндерсон дейікші. Дырсан. Эндерсон, сон, ей саған. Эндерсон вот. Андерсон, достар, кім біледі? Андерсонның мынандай скині болады, мынау Андерсон, бірақ Андерсонға ұқсамайды вообще. Жоқ, Андерсон скинін өзгерткен ғой. Давайте Сойк деп көрейікші. А, жоқ, Ринат деп көрейікші, Ринат. Ринат танисыздар ма? Мына жақта табылмады. Хакер Ринат деген. Дым табылмады. Дым табылмады. Қандай ютубердің скин тапсақ болады? Давайте бүйтіп көрейікші. Блогер. Бака дейік та. Болды, кеттік. Мына жақта жоқ екен. Саси Бага деген бар екен. Бұл жақта жоқ. Достар, сіздерге Дейлінің не көрсетейін. Қазір сіздерге Серік қызы дейік. Қараңыздар. Вот Серік қызы, Серік қызы. Мынау Дейлінің фанаты ғой. Қарасаңыздаршы оны. Мына қарасаңыздаршы. Дерзко. Серік оқушы, Серік. Достар, енді қандай скин тапсам болады? Молодец, бірінші жазыпты. Достар, қандай скин тапсам болады деп жатырмын да ше? Біз не табамыз? Дейліндікін таптық, Айшуақтікін таптық. Майнкрафттерден ұмытып қалдық қой. Достар, осымен біздің видео аяқталды. Видеоны лайктан басып, комментарий жазыңдар. Ауанды видеомызды аяқтайық. Давайте, достар.